Таразда тапатал түсте банк қызметкеріне шабуыл жасалды. Қаскөйлер оның ақшасын тонауға оқталғанмен алып кете алмады. Өйткені куәгерлер араша түскен. Шағын несие беру мекемесінің қызметкері жұмысынан шығып сауда нысанына кірген. Сол сәтте оған белгісіз біреулер тап береді. Күдіктілер оны темірмен төпелеп қолындағы ақша толы сөмкесіне жармасқан. Алайда қаражатын алып кете алмады. Өйткені жанжалды көрген куәгерлер жәбірленушіге араша түскен. Күдіктілер сол кезде ысытылып үлгерген мен алысқа ұзай қоймайды. Тәртіп сақшылары 30-22 жастағы Тараз бен Алматы тұрғынын қамауға алды. Ал сөмкеде қанша ақша болғанын сол күйі айтылмады.